Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының Маңғыстаудағы еншілес кәсіпорнының бас директоры мемлекетке 56 миллион теңге айыппұл төлейді. Сонымен қатар ол бұдан былай өмір бойына мемлекеттік қызметте белгілі бір лауазымдарды атқара алмайды. Ақтау қалалық соты 3 миллион теңге пара алған басшыға қатысты осындай шешім шығарды. KMG AP Catering серіктестігі ұлттық компаниясының 100% еншілес кәсіпорны. Ол осы өңірдегі өзге де еншілес мекемелерді азық-түлікпен қамтамасыз етеді. Бірнеше ай бұрын аталған кәсіпорынның бас директоры пара алды деген күдік келінді. Лауазымды тұлға азық-түлік өнімдерін сатып алып, жеткізуге қатысты сұрақтарды оң шешіп, ары қарай қолдау көрсету үшін жеке кәсіпкерден 3 миллион теңге пара алғаны үшін сотталды.